Келесі сөз кезегі Саясат Нұрбекке беріледі. Үлкен рахмет. Аса құрметті президент мырза Қасым-Жомарт Кемелұлы. Біздің әлеуметтік топ екі үлкен бағытта бөлініп кетті. Бірінші топ осы тіл мәселесі, мәдениет, ұлттық құндылықтар, ал екінші топ адами капитал. Неліктен адами капитал? Бұл ең былай айналып келгенде осы топта, осы кеңесте мәселе қандай мәселелер көтеріледі, қандай мәселе айтылады, не айналып келгенде адами капиталдың сапасына келіп тіреледі. Қазіргі таңда Құлмегелейұлы, кеңестің ішінде кішкене топаралық бәсеке басталды. Бізге де кішкене айтып жатыр, сіздер кішкене баяу жүргізіп жатсыздар деп. Сірә біздің мына адами капитал бағытының жұмысы сәл баяулау болуы мүмкін, бірақ ол біздің көтерілген сұрақтардың табиғатына байланысты. Неге десеңіз, ұзақ мерзімді стратегиялық маңызы бар және тез арада нәтижелер көрінбеген бір сұрақтар. Қазіргі таңда мен осы кішігірім топтың атынан сөйлейтін боламын. Мұрат Абенов, Бекболат Тілеухан ағамыз, Асылбек Қожахметов, Гүлмира Илеуова, Рахман Жақпаев және Рауан Кенжеханұлы осы азаматтардың атынан сәл дайындаған өзіміздің ұсыныстарымыз бар. Енді бірінші сұрақ негізгі адами капитал. Бұл өте күрделі түсінік. Оның ішіне тек қана білім саласы, тек қана денсаулық емес, бірнеше сала кіреді. Денсаулық сақтау, еңбек нарығы, білім беру. Бірақ адами капиталға қарасаңыздар, қазіргі таңда экономиканың дамуына да әлеуметтік, саяси кез келген сұрақтарға тікелей әсер етеді. Қалай? Неге? 20 ғасырдың басында Макс Вебер деген әйгілі ғалым өзінің этика және капитализм рухы деген кітабында экономикалық прогресс және әлеуметтік дамуының негізінде не жатыр? Жеке адамның құндылықтары мен ұстанымдары соның ашық көрсеткен бізге. Қазіргі таңда байқасаңыздар, соңғы 15-20 жылда өте қызық әлеуметтану, экономика саласында өте қызық түбегейлі өзгеріс болып жатыр. Соңғы 15 жылдың экономика саласындағы Нобель сыйлығының лауреаттарын, иегерлерін қарайтын болсаңыздар, 94 жыл Джон Форбс Нэштен басталған. Негізгі иегерлері таза экономистер емес, таза макроэкономика сұрақтарымен айналысқан адамдар емес, көбінесе психология, бихевиоризм, яғни адамның іс-әрекеті, адамдардың шешімдерімен айналысқан. Әсіресе 2002 жылы Даниэл Канеман Thinking Fast and Slow деген кітабымен тұтынушының шешімі. Сонда қараңызшы, мынандай бір қызық қағидат, мынандай бір қызық құбылыс шығып жатыр. Кез келген үлкен сұрақ экономиканың дамуы, әлеуметтік дамуы, саяси дамуы тірелгенде жеке адамның күнделікті жасаған шешімдеріне тіреледі екен. Яғни біз күнде оянамыз, бірнеше шешім жасаймыз. Көлікпен барайын ба, таксимен барайын ба, жеке көлігімен барайын ба, мен шай ішейін ба, су ішейін ба, немесе Старбаксқа барып капучино алайын ба. Жолда мені ГАИ ұстатса, оған пара берейін ба, бермейін ба. Сонда критикалық массада адамдар керекті, дұрыс, заңды шешімдер қабылдаған жағдайда кез келген экономикалық сұрақ, кез келген саяси әлеуметтік сұрақ сонда осы жеке адамның шешіміне байланысты екен. Ал адамдар шешімдерді қалай қабылдайды? Адами капиталдың түсінігінде экономикалық және экономикалық емес факторлар бар. Сондықтан экономикалық емес факторлар ең көп әсер етеді екен. Осы топтың мен тек қана негізгі бағыттарын айтып кетейін. Біз жұмыс күшінің сапасы, кәсіби дайындық деңгейі, әлеуметтік база және еңбек тәртібі сұрақтары, еңбек өнімділігі, жұмыспен қамту және табыс мәселелері, денсаулық сақтау және салауатты өмір салты, әлеуметтік саясат және зейнетақылық сақтандыру және еңбек нарығы заңнамасы мен институционалдық құрылымы, осы сұрақтарға тоқталатын боламыз. Енді қысқаша ғана екі негізгі бағыт білім беру және денсаулық сақтау, осыған тоқтап кетейін, нақты ұсыныстарымыз. Если говорить коротко о таких более конкретных прикладных наших предложениях, вот два больших вектора, две большие области: образование и рынок труда. Эти две отрасли всегда надо смотреть вместе. Это вот наша застарелая хроническая институциональная проблема, что Министерство образования, Министерство труда вот вкупе комплексно к развитию человеческого капитала до сих пор вот не могут институционально работать. Первая проблема: нет критической массы спроса на знания. В целом у нас таки сформировалась социальная занятость. Несмотря на падение темпов роста ВВП, сохраняется неэффективные рабочие места. И вот неэффективная социальная занятость – это первый вопрос, которым мы хотим более комплексно заняться. Второй – это система образования не готовит до сих пор все-таки кадры у нас для экономики знаний.
Здесь высшее образование у нас стало массовым. Касым-Жомарт Кемелевич и в послании своем, и на педконференции вы очень четко эти проблемы подняли. Наконец-то системно мы начали смотреть на высшее образование и массовость его. При этом не слышит бизнес до сих пор систему образования. 91% работодателей у нас говорит, что выпускники не обладают практическими, к сожалению, знаниями и навыками. А почти половина обладателей дипломов идут работать не по специальности. Обучение на протяжении всей жизни до сих пор не стало мейнстримом, базовым принципом образования. После 25 лет ключевая масса людей у нас перестают обучаться, а повышение квалификации зачастую носит формальный характер. Третье. Среда, необходимая для развития самореализации человека, до сих пор качественно у нас не сформирована. И вот такой интересный ключевой момент, который мы хотели отметить, трудовая бедность. Получается, если взять, например, зарплаты водителя и зарплаты врача, разлет между ними не более 20% составляет. Тогда как, например, в США это 261%, в Германии 174%, а в Бразилии 172%. Таким образом, мотивация, стимулирование на более высококвалифицированные, более высокозатратные профессии у нас не наблюдается. Это очень серьезная проблема. И в результате критическая масса населения выбирает у нас приоритет, отдает безопасность, стабильность, но не более высокоэффективная, более высокодоходная занятость. Поэтому здесь мы будем очень плотно работать с Министерством труда и Министерством образования. Буквально уже завтра у нас в рамках рабочей группы по государственной программе развития образования уже будет совещание рабочее с Асхатом Аймагомедовым, министром. И в рамках Национального совета по квалификации с Бердиком Машпековичем мы очень плотно готовы подключаться. Сейчас буквально идет объединение многих разных советов в системе занятости труда в один большой национальный совет по развитию социально-трудовой сферы. И вот там активно мы будем подключаться. По здравоохранению буквально коротко. Демонополизация системы управления здравоохранением. Здесь, как и в любой, вот у нас в любой, если взять социальную сферу, заложен глубинный конфликт интересов, который выражается в следующем. Министерство здравоохранения или Министерство образования определяет содержание образовательных услуг или медицинских услуг. Само же львиную долю этих медицинских образовательных услуг через учредительство, государственные учреждения образования, учреждения здравоохранения предоставляет и само же контролирует качество этих медицинских или образовательных услуг. Получается вот такой прямой конфликт интересов, который вот у нас как-то изначально институционально заложен, который необходимо очень серьезно менять. Второе – это равные условия как для частных и государственных организаций. Здесь у нас получается, что государственным учреждениям получают львиную долю заказа, при этом не обладая необходимой институциональной, инструментальной и кадровой потенциалом. И в итоге частный сектор, имея какие-то хорошие предпосылки, активно и конкурентно не участвует в этих процессах. И третья проблема – лекарственное обеспечение. Это вот очень серьезный сейчас, очень взрывоопасный достаточно вопрос. Нерыночные механизмы регулирования приводят к удивительной ситуации, что вроде бы благие намерения держать какой-то минимальный уровень на базовый пакет лекарственных средств приводит к тому, что они в итоге, наоборот, вырастают в цене. Четвертое, вот страховая медицина, этот вопрос уже поднимался сегодня с 1 января 2020 года. Несмотря на работу, которая проводилась Минздравом, мы можем констатировать, что достаточно информационной работы не было проведено, цифровизация тоже не дала каких-то своих больших результатов системных. И мы очень сильно переживаем, что это может вызвать массовые конфликты и недовольство граждан. И последний вопрос – это недостаточная прозрачность решений. Вот удивительным образом в Министерстве, особенно в системе здравоохранения, большинство нормативно-правовых актов, большинство решений, которые принимаются, в основном обсуждаются медицинским же сообществом, аффилированными неправительственными организациями медицинскими. И главный получатель услуг, пациент, как бы немножко остается вне обсуждения тех инструментов и законов, нормативно-правовых актов, которые должны повышать качество его, в первую очередь, благосостояния и здоровья. И вот здесь предлагается вот как-то по-другому подойти к этому вопросу. И в двух словах, завершая выступление свое, наша группа, наверное, будет фокусироваться не больше на таких технических, детальных предложениях. Почему? Потому что есть огромный госаппарат, он найдет 1001 причину, почему это правильные или неправильные предложения. Мы бы хотели сфокусироваться на таких ключевых вопросах, развилках критических, в которых нет комплексных решений. И вот последний пример приведу. В 2015 году Дэвид Кэмерон, тогда был премьер-министром,
компания Deloitte по заказу правительства Великобритании проводила очень интересное исследование. Правительство Великобритании озаботилось вопросом, что все больше и большее количество граждан Великобритании к концу жизни не могут себя содержать. И в целом траектория развития, несмотря на то, что они получали хорошее образование и вроде бы неплохую заработную плату, она начинает все время снижаться, скатываться вниз. Не до конца реализуется человеческий потенциал граждан Великобритании. Почему? Они пытались выяснить. И Deloitte очень интересный сделал подход, что в жизни человека, оказывается, есть несколько критических развилок выборов. Выбор специальности, покупка дома, оформление ипотеки. Вот 5-6 критических таких вот очень важных выборов. И если человек ввиду недостатка информации, финансовой грамотности или отсутствия каких-то вариантов, правильных, прагматичных вариантов, принимает неправильное решение, его траектория начинает сильно скатываться вниз. Он не реализует до конца тот потенциал, и это никак не связано с его интеллектом, даже врожденными талантами и так далее, и так далее. Вот мы бы хотели выстроить свою работу так, чтобы вот в этих критических развилках, вот в этих критических моментах создать массовые сквозные инструменты, которые помогли бы в целом массе граждан принимать правильные решения, реализовывать более полно свой творческий, человеческий капитал и выходить на устойчивую, самодостаточную траекторию развития. Вот в этом мы видим свою добавленную стоимость. Благодарим вас за участие и за поддержку группы. Үлкен рахмет.